Бүгін махаббат пен сағыныштың ақыны Зайда Елгондинова оқырмандармен жүздесіп, туған күнімен қатар келген мәңгі жасыл мәңгі ғашық өлеңім атты жыр кешін өткізді. Белгілі қаламгерлер мен жас өнерпаздар қатысқан кеш ақынның шырайлы поэзиясындай өте әсерлі өтті. Отан мен еліне деген сүйіспеншілікті, махаббат сынды әдемі сезімді жырлай білген ақын Зайда Ергондинова махаббат пен мұң көріккел күнделігі сияқты кітаптар арқылы өз оқырмандарын тапты. Поэзиясында ерекше бір мұң байқалатын ақын 2008 жылы мұңсыз махаббат жыр кітабы үшін халықаралық алаш сыйлығын алды. Жүрегім менің махаббат туралы тамаша кітап жаз дейді. Мұңсыз бір тамаша жаймашуақ махаббат туралы кітап жазғым келеді. Осында көп-көп алдында шығармашылық жаңағы жоспарларым бар. Соны орындау үшін бүгін халқыммен жүздесіп, оқырмандармен жүздесіп, жүрегіме бір үлкен рухани күш алғым келді.